Саламатсыздар ма, құрметті достар. Мен бүгін сіздермен 1990-ның 16-сы күні жаппай халық болып көшеге шығуға 1001 себеп бар екенін айтып өткім келеді. Жеден 1986 жылы 1990-ның 16-17 күндері бостандық пен демократия жолында күресіп, құрбан болған батырларды еске алу үшін 2011 жылы жаңа өзен қанды оқиғасында қаза болған адамдарды еске алу үшін демократия мен бостандық үшін Қазақстанда адам құқықтарының аяққа тапталмауы үшін экстремист террорист деген жала жабылып түрмеге жазықсыз қамалған тұтқындарды саяси тұтқындарды босату үшін және сөз бостандығы мен ой бостандығы үшін біздің көшеге шығуға осындай себептеріміз көп екен. Мына бандит биліктің қылмыстық іс-әрекеттерін тоқтату үшін еліміздегі адам төзгісіз жемқорлықтың тамырына балта шабу үшін шалдың қарабасы мен отбасы және айналасындағы адамдардың елімізді әрі қарай тонауына жол бермеу үшін шалдың диктаторлық билігіне нүкте қою үшін арамтамақ паразиттерден билікті тазарту үшін Қытай экспансиясына жол бермеу үшін қазақ жерін шетелдіктерге әсіресе қытайларға сатылуы мен жалға беруге тыйым салу үшін бейбіт митинг пен акция пикеттерге тыйым салмау және еркіндік пен бостандық үшін еліміздегі қазба байлықтарының ұрланып тоналмау үшін Қазақстан халқы өз елі мен жерінде биліктің егесі қайнар көзі екенін қайта есіне алу және ұры бандит билікке шынайы қожайынның кім екенін халық жақсылап естеріне салу үшін Ресейдің алжыған кәрі арандатқыш саясаткерлері егемендігімізге қауіп төндіретін сандырақ сөздері өткен аптада Ресейдің саясаткері Жириновский келіп, жаңағы өзінің саяси дарақылығымен қыр көрсетіп сөйледі. Мынау Орта Азия мемлекеттерінің орталығы Алматыны Ресейдің губернациясы сияқты орталық қыламыз деп сандырақ сөз айтты. Вот осындайларды келешекте болдырмау үшін 30 жыл бойы ұры билік адамдық намысымыз бен ар-ұжданымызды аяққа таптап қорлауды тоқтату үшін еліміздегі білім мен ғылым саласын жойып 50 жылға кері тастады артқа. Соны болдырмау үшін және тоқтату үшін балабақша мен бастауыш кластағы балалардың әліппе пәнін қасақана жойған үшін және үш тіл енгіземіз деп саналарына салмақ салып қасақана есуас етпекші болған қылмыстық әрекеттеріне тосқауыл қою үшін мектеп мұғалімдерінің ұстаз деген қасиетті атын аяққа таптап ұры билік өздеріне құл қылғандары үшін Алтынбек Сәрсенбаев пен Заманбек Нұрқаділовтің өліміне қатысты адамдарды жазалау үшін сондай ақ арқан келген оқиғасына байланысты қылмыскерлерді жазаға тарту үшін кедейшілік пен жұмыссыздықты жою үшін коммуналдық тариф бағаларының жарық, газ, жылу, су және тағы басқа түрлерінің 30 жыл бойы тоқтамай қымбаттап өсе беруіне тосқауыл қою үшін жанар жағармай мен көмір бағасының шарықтап өсе беруін және тапшылығын тоқтату үшін банктерден алған кредит, ипотека пайызының өте жоғарылығының кесірінен халықты ашық түрде тонауға жол бермеу үшін және 30 миллион теңгеге дейін алынған несиеге амнистия жариялап жою үшін немесе халықтың мойнынан жаңа қарызды алып тастау үшін деген сөз. Тегін білім мен тегін жатақхана үшін лайықты жұмыс пен жоғары жалақы үшін Қазақстан Республикасының әр азаматына 10 сотық жердің тегін берілуі үшін қарт адамдардың
кедейшіліктен қайыршы болып, қол жайып кетпеу үшін ауыр тұрмыс пен кедейшіліктің кесірінен тастанды балалардың көбеуіне жол бермеу үшін жастардың жаппай жұмыссыздық пен жоқшылықтың кесірінен шетелдерден жұмыс іздемей оларға жеңілдік пен барлық жағдайды жасау және жұмыс орындарын ашу үшін шетелдегі этникалық қазақтардың ешқандай кедергісіз елге оралуы мен азаматтықты жедел түрде алуы үшін шетел азаматтарына әсіресе қытайлықтарға Қазақстан Республикасының азаматтығын сатуды тоқтату үшін 1919 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының азаматтарының жеке телефондарын тіркеуге алуға қарсылық көрсету үшін кедейшілік пен тұрмыстың ауырлығы себебінен адамдардың әсіресе жастардың өз-өзіне қол салуды немесе суицидті тоқтату үшін еліміздегі тәуелсіз кәсіподақты профсоюзды қайта орнына келтіру үшін Назарбаевтың небір сұмдық арандатушылық сайқал саясатының арқасында адамдардың бойында бір-біріне деген сыйластық пен сүйіспеншілік және адамгершілік қасиетінің жойылып бір-бірін сату, арандату, соттарда жалған куә болу және жаппай адамдардың бір-біріне деген сенімдері жойылып, ауызбіршілік пен бірлікті жойған, өз халқына өлердей өшіккен және халықты жауы санайтын бандит билік пен шалға кетеді деп айту үшін 30 жыл бойы экономика және басқа да салалардың бір қадам алға жылжымай артқа кетуі, бай мемлекет бола тұра кедейшілікте өмір сүріп, шетел мемлекеттері мен Қытайдан миллиардтаған долларды мына дуанашал қарызға ала беріп, халықты белшеден қарызға батырғаны үшін халықтың таңдауынсыз Назарбаев өзінің қызы Дариғаны президент етіп алаяқтық жоспарын қарсылық білдіріп жоғалыңдар алаяқтар деу үшін міне осындай мың бір себеп бар екен біздің көшеге шығуымызға. Міне осындай көшеге егер шығатын себептерді айта берсек, осындай мың бір себептен де көбейіп кетеді айтатынымыз. Біз әрине бұл тізімді әрі қарай осылай жалғастыра берсек те болатын еді. Бірақ қазір ең басты мәселеге көшейік. Ал енді ең басты тақырыбымыз 1986 жылдың 1990 оқиғасы тарихымызда мәңгі қалады. Осы 1990 оқиғасы туралы шындық деректердің ашылып айтылар күнде алыс емес. 30 жыл бойы шындықты бүркемелеп келген Назарбаев пен оның қасындағы баскесерлері әлі сот алдында жауап беретін күн алыс емес. Бұған ешқандай күмәндарыңыз болмасын. Осы 1990 оқиғасын алар, 1990 оқиғасын олар қасақана ұмыттырғысы келгенімен халық оны еш уақытта ұмытпайды. Оның себебі не үшін Назарбаев бұл күнді мерекеге айналдырғысы келеді. Өткені 1986 жылғы осы қанды оқиғаны басу үшін осы Назарбаевтың өзі Ресейдің өмірлерімен қоштасқан жоқ, әрине. Олар қазақ елінің бостандығы үшін өз өмірлерімен қоштасты ол кезде. Осы тәуелсіздікті Назарбаев арсыздықпен, алаяқтықпен халықтан ұры Назарбаев тартып алды. 16-шы желтоқсан еліміздің тәуелсіздігі емес. Бұл күн Назарбаевтың халықтан тәуелсіздік алған күні. Тек Назарбаевтың халықтан тәуелсіздік алған күні. Бұл тек соның ғана мейрамы. Бұл қанды зұлым ол әлемде жер көлемінен 9-шы орында алып жатырған туған елімізді өзінің сыбайлас жемқорлық алаңына айналдырып қана қоймай, бүкіл табиғи және басқа да ресурстарымызды өзінің қолына шоғырландырып алды. Назарбаев ұры және ол озбыр.
оның орны Ақ Орда төрінде емес, түрме, ол түрмеде отыруға тиіс. Желтоқсанға байланысты екінші нәрсе ол 2011 жылғы жаңа өзендегі желтоқсан қанды оқиғасы. Осы оқиғада қазақ тарихында енді ұмытылмастай өз орын алатыны сөзсіз, өздерінің адал еңбегінің жалақысын сұраған үшін оларды адам құрлы көрмей итше атып тастауы нағыз қылмыс. Кейбір деректер осы жаңа өзен оқиғасында бар жоғы 15 адам өлді деп айтып жатады. Әрине, осы санның өтірік екенін қазіргі кезде көптеген адамдар айтуда. Сол кезде қаруланған полицейлердің оғына қырылған адамдардың саны 300-ге жуық екенін олар қазіргі кезде айтуда. Жақын уақытта Назарбаев пен Қасымовтың осы қанды оқиға кезінде қанша адамды өлтіргені туралы қылмыстары ашылатыны сөзсіз. Ал енді соңғы кезде байқадыңыздар ма? Осы 16-шы желтоқсан күн қалай айтылды, мына көшеге шығу керек туралы Мұхтар Әблязов. Осы айтылған күннен бастап Назарбаев бұрынғы сөздерінен, өзін айтқан сөздерінен айнып, басқаша сайрай бастады. Бұл мені білдіреді? Оның уже қорқа бастағанын қатты білдіреді. Өйткені қазір Назарбаев коммуналдық бағаны түсіріңдер деп халыққа өтірік жарамын сақтануда. Ол өзі осыдан бір жыл бұрын ғана ешқандай қорқпай, халықтан қорқпай, осы жаңағы төлемдерді көтеріңдер деп өзі айтқан жоқ па? Оны көрдіңіздер ма? Енді басқаша сөйлеп атыр. Назарбаевтың тағы бір кезекті өтірігіне енді сеніп қалудың қажеті жоқ. Енді ол тіпті барлық коммуналдық төлемдерді, мысалға жарық, су, газ, жылуды тегін істесе де, ол енді барлығынан кеш қалды. Шалдың 30 жыл бойы өтірік айтқан ертегісінің соңы таяды деген сөз. Оның уақыты бітті. Шал халық үшін ешқашанда еш нәрсе істемейді, және ол істей алмайды. Оның уже уақыты да жоқ, ол да қартайды, ол алжыды. Істеуге мүмкін емес. Өйткені ол ең басты ұры. Өйткені тарихта сіздер қашан естідіңіздер? Өз халқын, өз мемлекетін тонаған ұрылардың ешқандай тарихта жаңағы халық үшін ешқашанда жұмыс істемейтіні еш жерде және ешқандай тарихта айтылмаған, ол болуы мүмкін емес. Ұры өзінің ұрлаған несін еш ата кері қайтармайды. Ол әрі қарай өзінің ұрлығын әрі қарай жалғастыра береді. Ал қазір енді біздің мына осы Назарбаевтың режимін әр күн ұстағанымыздың өзі біздің елімізді жаңағы күреуге ұшыратады. Халықты кедейшісі одан сайын кедейлендіре түсіреді. Бұлардың әр отырған күні бізге қазір шығын әкелуде. Сондықтан біз қазір 16-шы желтоқсанда осыларға жоқ деп айту үшін әрине көшеге шығуымыз керек. Егер біз айта берсек, әрине бұндай келтіретін мысалдар көп, өздеріңіз де көріп отырсыздар, биылдыққа ДВК қозғалысы әлемдік деңгейде деп айтсам да болады. Өте мынау адам құндылықтар жөнінде және саяси тұтқындар жөнінде өте ауқымды жұмыстар жүргізді. Болған оқиғаның бәрін Европарламенттерге жеткізіп отырды. Ал осы күзде болған қорыту нәтижесінде Назарбаевқа және оның билігіне қатты сындар айтылды. Өздеріңіздің баспасөз беттерінен оқып жүрсіздер. Ал енді бір қызығы, алдымыздағы қарашаның 20-сі күні осы адам құқықтары және аяққа тапталуына байланысты адамдардың Қазақстанда. Мынау евро депутаттар Назарбаевты 20-ші қарашада Брюссельге шақырып жатыр. Есеп беру үшін.
Әрине ол қорқақтығынан ол бармайды, өзінің елшілерін жібереді, ол барынша бармауға тұрсады. Вот осылай біздің қазіргі төменнен құрылған тек қалықтың ғана сөзін сөйлейтін биліктің партиясы емес, тек қалықтың саяси партиясы ДВК осындай ауқымды жұмыстар жүргізіп жатыр. Осыдан бір жыл немесе екі жыл бұрын бұндай оқиған болуы мүмкін емес еді. Мына осының бәрі біздің демократиялық жаңағы ДВК-ның қозғалысының арқасында болып жатыр. Әлде бола да берет. Осылай жұмысымызда адам құқықтары жөнінде және еліміздің жағы шірген режимді және шалдың режимін өзгерту үшін әлі талай жұмыстар атқарылатын болады. Осы жайында егер айтатын болсақ, өте көп оның бәрін айтып өту мүмкін емес әрине. Осы 16 желтоқсанға байланысты биліктің қорқуының себебі көп. Өткені осы әлі бір ай уақыт бар болса да, қанша бар уақыт болса да, уже қоғамдағы активист белсенділерді біртіндеп үйлерінен ұстап алып кетіп жатыр. Бүгін бірінші күн Алматыда болған жағдай десең шығарсыздар. Дилнар ханымды ұстап алып кетті. Мұны осылай жалғаса береді. Өткені әрқайсының үйіне келіп, 16 желтоқсанда көшеге немесе алаңға шықпаймын деп талай распискілер сіздерден қолхат алуы мүмкін. Одан ешқандай қорқудың қажет жоқ. Тем қазір өткені алаңға шығудың енді бізге ешқандай қорқпаудың себебін айтайын. Өткені біздің елді қазір Қазақстанды Европарламент депутаттары арнайы бақылауға алды. Керек десеңіз 16 желтоқсанда олар арнайы келет, әр қалада болады, бақылайтын болады, қанша адам алып кетіп жатқан. Олар әрине біз жағында, халық жағында болады. Сол үшін кейбір адамдарда үрей қорқыныш болып жатыр. Бізге қарай оғаты биліктер жоқ, олай болмайды. Өткені бір желтоқсан жаңа өзен оқиғасы Шал мен Қасымовты ГАГА сотына жіберудің өзі жеткілікті. Егер осы ол күні бір оқ атылатын болса, онда олар сол күні олардың қолына кісен салынады. Оған ешқандай күдіктеріңіз болмасын. Өйткені олар бір оқ атуға қорқады. Өйткені олардың екеуінде екі бас жоқ. Өйткені әлемдік деңгейде сотталатын болады олар. Ал енді 16 желтоқсан күні Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысы құрбандарды еске алу үшін еліміздің барлық қалалары мен аудандарының көшелеріне шақырады. Ал енді бұл күн барша есті азаматтарымыз үшін қайғылы күн және елімізден, елдігімізден айырылған күн. Алайда елімізді өзімізге қайтаратын уақыт келді. Біз 16 желтоқсанда құрбан болған батырларды еске алу үшін көшеге шығамыз. Желтоқсанның 16 күні көшеге шығып, ескі жүйені өзгертеміз, Назарбаев бастаған бандиттік ұры билікті ығыстырып, халық билігін құрамыз.
Құрметті достар, егер сіздердің маған қояр сұрақтарыңыз болмаса, мен бүгін тікелей эфирді аяқтағым келіп отыр. Келесі тікелей эфирде кездескенше қош сау болыңыздар. Алға Қазақстан 16 желтоқсанда осы шығуға мың бір себеп үшін көшеге шығамыз. Алға Қазақстан, алға ДВК.